Ә, бауырым. Ә, қалтамда ақша бар сияқты. Хопа! Мына ақшаны мен негізі специально түсіріп алғанмын. Осыны қандай жандар көмектеседі екен деп, осылай эксперимент жасап жатқан жайымыз бар. Міне, сіз байқап қойып, көмектесіп, өзіңіздің жанашырлығыңызды көрсетіп жатсыз. Сізге Алла разы болсын. Менің есімім Әділет болады, өзім жеке кәсіпкермін, бытовая техника, электроникамен айналысамын. Мынау ақша негізі, бұл жерде 50 000 теңге ақша бар. Мынау сіздің осындай мейірімді жаныңыз көрсеткеніңіз үшін сізге, міне, 50 000 теңге сізге. Алыңыз, алыңыз. Алыңыз, сізге Алыңыз. беріп Мынау жатыр. сізге, мынау сіздің еңбегіңіз. Былай айтқанда, Алматыдан осы Таразға, өзімнің туған жеріме, осындай мейірімді жандарды қуантамын деп келген. Міне, ұстаздан сұрап, бүгін осындай қандай мейірімді жандар бар, көмектесетін қандай кісілер бар деп едім. Міне, ұстаз сізді айтты, бүгін алып келді осы жерге. Әмин. Бүкіл жер бетіне жаманшылықтың шыққан заманы, жаманшылықтың барлығы реклама болып жатқан кезде сіздер осындай жақсы бір істі қолға алып, мұқтаж жандарға көмектесуді бір үлгі етіп, елге көрсетіп жатқандарыңызға Алла разы болсын.